Соңғы жылдар елімізде жетімдер үйі саны азайып, көңілі жарым балғындарды бауырына басушылар көбеюде. Мәселен, бір ғана Жамбыл облысында биыл 129 бала жаңа отбасын тапқан. Осындай мейірімді жандардың жанұясында біздің түсіру тобымызда болып қайтты. Патронаттық тәрбиеге беру кезінде баланың мүддесі басты назарға алынады. Тиісінше ағайындыларды ажыратуға болмайды. Ал төрт баласын тәрбиелеп отырған Гүлсара Бақтаева бір туған бес балғынның ата-ана қарауынсыз қалғанын естіп, асырап алуға бел буады. Төрт ұл, бір қыз. Айтуынша отағасы да ешқандай қарсылық білдірмеген. Алғашында аздаған қорқыныш болыпты. Алайда балдырғандар тез тіл табысып кеткен соң үрейі басылған. Қазір енді үлкен отбасымыз. Балалар енді екі жыл болды ғой биыл алып келгелі. Әрине бірінші кезде қиын болды. Бұл үйге сіңу оңай емес қой балаларға. Бірақ білмеймін, тез тіл табысып кеттім. Мен балаларым көпшіл негізі өз балаларымды. Қазір енді несін жемісін көріп отырмын десем де артық емес. Үш жылға жуық уақыт өтсе де бес бүйрек ана бес баласын іздеп бір ретте хабарласпаған көрінеді. Ал балалардың бақыты балалық шағы өтіп жатыр. Айталық бос уақыттарында үйірмеге қатысады. Сәйкесінше сабақ үлгерімдері де жақсы. Ал мамандар кейінгі 10 жылдықта шетел азаматтарының бала асырап алу дерегі біршама төмендеді деп отыр. Сондай-ақ елімізде балалар үйінің саны азайып, асырап алушылардың қатары артқан. Мысалы, бір ғана Жамбыл облысында 2015 жылы 118 бала патронаттық тәрбиеге алынған болса, биыл 129 бала отбасын тапқан. Әр қазақстандық бала отбасына тәрбиелену керек. Балалар үйімізден біраз осындай отбасылық балалар үйлері ашылды. Нақтылап айтсақ, біздің тәрбиешілерің тарапынан ашылып отыр. Осы биыл енді патронат, опека дегенімізді білеміз ғой, осындай балаларды орналастыру жолдар. Енді жаңадан бізге қабылдаушы отбасы деген шығып отыр. Қуантарлығы, өңірімізде екі балалар үйі жабылды. Енді тек біреуі қалыпты. Бүгінде бала асырап алу үшін барлық жағдай жасалған. Ал қазіргі қоғам патронаттық тәрбие мен жарым көңіл жандарды қамқорлығын алуға қалай қарайды? Сұрап көрдік. Дұрыс асырап алған. Жағдайы келіп тұрған адамға асырап алса ол сауап. Енді бар деп айта алмаймын, бар асырап жетілдірген адам бар, атын айта алмаймын бірақ. Асырап алар едім. Асырап алар едім. Таныстарыңыз, бір достарыңыз бар, өте жақсы екі адам бар. Ал соңғы жылдар статистикасына сүйенсек, облысымызда 1695 бала жетімдер үйін пана етеді екен. Ал 5 баланы бауырына басқан мына жандардың бүгінде бір ғана арманы бар. Балаларға саналы тәрбие беріп, өзгелерден кем қылмау. Хали Рамазан, Айдана Қарабас, Әділбек Самаликов, 77 News.